Дәл осы Дональд Трамп ұстанып отырған саясат көбелдің экономикасына кесірін тигізгі бақ жатыр. Көршілдің рублі сияқты Түркияның лирасы да әжептеуір құнсызданды. Бірақ Түркия Ақштың экономикалық санкцияларына өзінше жауап бермек көрінеді. Түрк президенті Ердоған Ақштан әкелінетін барлық электрон тауарларға шектеу қоятын хабарлады. Демек, Түркия аумағында айфон телефонның сатылуына енді тыйым салынуы мүмкін. Ақштың Түркияда әкелінетін алюминий мен болатқа салынатын баж салығын екі есеге көбейткені екі елдің ынтымақтастығына кесірін тигізбей қоймады. Дональд Трамптың бұл жаңалығынан кейін Түркияда ұлттық валюта құнсызданып, 1 доллар 7 лираға бірақ жетті. Осылайша жыл басынан бері түрік лирасы 40%-ға құнын жоғалтты. Вашингтонның әрекетін Стамбул арқаға пышақ салу деп бағалап, экономикалық шабуылға жауап қайтаруға дайын екенін мәлімдеді. Biz bunları uygulayacağız. Ақштан келетін барлық электрон тауарларға байкот жариялаймыз. Оларда iPhone бар, бірақ басқа елдің Samsung-ы да бар емес пе? Ал бізде телефонның отандық маркасы бар. Демегенде Venus пен Vestel-ді қолданамыз. Вот интересно, Ерганат, если Турция действительно ведет запреты на использование айфонов, как на это отреагирует население? Енді кім біледі оны, Асқар? Түрік халқы нам үшін телефондарын ауыстыру мүмкін, алайда Ердоған айтты екен деп, Алма таңбалы телефоннан бастара қоюды екі талай қой.